Денсаулығында кінәраты бар нәрестелерге енді Талдықорғанның өзінде операция жасап, емдеуге және бақылауға мүмкіндік туды. Өйткені қаладағы көп салалы балалар ауруханасының жанынан неонаталды хирургия орталығы ашылды. Тәуелсіздік мерекесі кезіндегі бұл жаңалық дәрігерлер мен ата-аналар ерекше қуантты. 60 орындық мекеменің ана мен бала денсаулығы үшін маңызы зор, сондықтан оған заманауи жабдықтар мен операциялық құрылғылар сатып алынған. Орталықтың дәрігерлері педиатрия және балалар хирургиясы институтында тәжірибе жинақтап, оны нақты істе пайдаланатын болады. Бюджеттен ақша бөліп, осындай бізге орталық ашып беріп отыр. Енді жаңағындай операцияның бәрін біз ана радубна тосасымен бір жарты сағат 15 минут алып кеп, осы жерде жасаймыз.